Бүгін халықаралық қарттар күні. Қарттарымыз қашанда ұлттық салт-дәстүріміздің дәнекершісі, ауыз біршілігіміздің ұйытқысы. Жасы 103-ке келсе де өткен тарихи оқиғаларды жадына мықтап сақтаған қарағандылық қарт әже Дәрі Асылханова да сондай жандардың бірі. Қос ғасырдың куәгері, тыл ардагері Дәрі Асылханова шет ауданы Ақтөбе ауылының тумасы. Ел аштыққа ұшыраған нәубетті де саяси қуғын-сүргін жылдарында басынан өткерген. Өмірлік серігі Смағұл Асылханов соғыс ардагері, жасы 97-ге келіп дүние салған екен. Артында қалған 4 баланы бір өзі бағып қағып жеткізген. Қазір жасы 103-ке келсе де санасы сергек, қайраты тың. Жүрмеген жерім жоқ, көрмеген оқиғам жоқ. Жаманшылық болмасын. Біздің уақытымыздағы дүниенің барлығы кетті, өтті. Жақсы заманға кезі болдық. Бүгінде қартайғанда бір балаға айналған қарт ананы келіні Зетай Баймұханова бағып отыр. Кезінде әжеміздің өзі келінін үлкенге құрмет, кішіге ізет етуге баулыған еді. Мінекей енді соның рахатын көріп отыр. Әжені алақанымызға салып күтіп отырмыз. Кейбір қасиетіне таңданып та жатамыз, дейді ибалы келіні. Бұл кісінің еске сақтау қабілеті жақсы, өте жақсы. 40-шы жылы, 41-шы жылғы соғыстарды есіне алып отырады. 71-ші жылы мен келін болып түскендегі қандай қонақтардың келгенін, кімнің не әкелгенін есін алып отырады. Апа, саламатсыз ба? 30-дан астам немере мен шөберелерінің сүйікті дәрежесін қарттар күні мерекесімен қала басшылығы да келіп құттықтап, еш байлыққа бергісіз батасын алып қайтты. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Нұрмағамбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.